Өрт қауіпсіздігі шараларын балалар да білуге тиіс. Осылай деген елордалық өрт сөндірушілер мектеп оқушыларымен кездесті. Онда тілсіз жаумен қалай күресуге болатыны мен өрттің алдын алу жолдары түсіндірілді. Тұрмыстық техникалық заттарды пайдалану кезіндегі қауіпсіздік шаралары да назардан тыс қалған жоқ. Шара барысында балалар өздерін нағыз өрт сөндірушідей сезінді. Бірнеше оқушы еш қаймықпастан қолдан жасалған өрт сөндірді. Батыр балалардың арасында қыздар да бар. Олар түрлі құрал техникалармен танысып, іске қызығушылықпен қарағандарын байқатты. Статистикаға сүйенсек, биыл бас шаһарда 600-ге жуық өрт оқиғасы тіркелген. Соның 5% балалардың абайсыздығынан болыпты. Жасөспірімдер арасындағы өрт қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін 2014 жылдан бастап оқушылар сарайында жас құтқарушылар үйірмесі жұмыс істейді. Мен алдын өрт сөндіруден қорқатын едім. Қазір өз мақсатыма жеттім. Өрт сөндіруден қазір қорқпаймын. Қазір енді өрт шықса, мен өзім көмектесем деп ойлаймын. Өрт кезінде балалар өздерін алып шығу қиын екені жасырын емес. Олар қауіпсіздік шараларын білуі тиіс. Мұнда тілсіз жауды ауыздықтаудың түрлі тәсілдері көрсетілді. Мамандар зардап шегушіге қалай алғашқы медициналық көмек көрсетуге болатынын үйретті. Шара Қазақстан Республикасының азаматтық қорғаныс қызметіне 20 жыл толуына орай өткізіліп отыр.